Қарттар күні бүкіл қоғам үшін өте маңызды. Сондықтан 1991 жылдан бастап халықаралық деңгейде атап өтіледі. Қарттар күні күздің 2-ші айының 1-ші күні, 1-ші қазан деп бекітілген. Бекітілген күн кездейсоқ таңдалмаған. Кәрілік бұл алтын уақыт деген пікір бар. Күз өздеріңіз білетіндей алтын мезгіл деп те аталады. Сондықтан күзгі маусымның ортасында үлкен буынға арнайы күн беру туралы шешім жасалған. Халықаралық қарттар күніне орай қалалық әкімдіктің қарттар асыл қазынам атты мерекелік бағдарламасын ұсынып отырмыз. Осы мерекелік бағдарламаның ең негізгі мақсаты сол қанша жылдары ерен еңбек еткен осы мемлекетіміздің қаламыздың дамуына үлес қосқан ардагерлерімізге сый құрмет көрсету, оларды ыстық ықыласымызға бөлеу осы мақсатта өтіп жатыр. Жалпы бұл ардагерлеріміздің өмірлік жүріп өткен жолы барлығымызға өнеге, ал еңбек жолы әрқашан бізге үлгі болады. Қарты бар елдің қазынасы бар дейді ғой, сондықтан да осы қазыналарымыз, байлығымыз аман болсын, қашанда төрімізде осылай үлкен баталарын беріп жүре берсін деп тілейміз. Ол кісілерге тек зор денсаулық тілейміз, өмір жастар ұзақ болып еңбектерінің зейнетін көрсін деген тілек білдіреміз. Мерекелік шара қарттардың жеке және әлеуметтік қажеттіліктері, олардың қоғамның дамуына қосқан үлесі, қарттарға деген көзқарасты өзгерту, қажетті күтім, жағдай жасау, ішкі әлеуметті іске асыру және олардың қадір-қасиетін қолдауға бағытталған. Қарттар күніне арналған жиналыстар өтіп жатыр. Қарттар асыл қазынам деген жақсы бір сөз бар қазақта. Осыған байланысты мінекей 2-3 күн болды осы мәдениет үйінде жиналыстың сыртында концерттер жүріп жатыр. Біздің ауданымыздың, қаламыздың басшыларына, аудан басшыларына рахмет, көптеген шараларды жасап жатыр қарттарға деген. Бірінші сіздерге рахмет. Жастарымыз аман болсын, денсаулықтары мықты болсын, жұмыстарың болсын, істеген еңбектерің табысты болсын, елімізде тыныштық болсын. Ал біз енді пенсионерлер өзімізге лайықты пенсиямызды талап отырмыз, ризамыз, біздің правительствоға ризамыз, бәрі жақсы. Қарттар күні мерекесі үлкен маңызға ие. Атаулы мерекеде қарттарымыз мемлекеттің ғана емес, барлық қоғам мүшелерінің сүйіспеншілігі мен ризашылығын сезінуі маңызды. Себебі қарттар біздің асыл қазынамыз. Жасұлан Заманбек, Дәулет Айтқазинов, ТВК6 телеарнасы.